Демалыс және емделу – Құдайдың берген нығметті денсаулықты сақтаудың бірден бір жолы. Бүгін санаторий Жаркент Арасандамыз, Toyota Alphard-қа да шолу жасайым. Бұл авто жексенбі, кеттік, чекин. Баршаға сәлем, жүріңіздер. Рахмет. Жақсы болыңыз. Ем қабылдаушының кез келгеніне, әрбіріне мынандай кітапша беріледі, сол кезде оған емнің 18 түрі қол жетінді болады. Таптаза екені, шкаф, төсек, теледидар. Toyota Alphard 2002 жылдан бері шығарылып келе жатқан отбасылық минивэн. Бірінші буыны V6-мен жабдықталған, моторы 2.4 немесе 3 литрлі. Қазақтар неге Alphard-қа ғашық? Өйткені бұл тіршілікке ыңғайлы машина. Көңілімізде кең дархан далада бала шағамен қыдыруға арналған. Бұл сегментте ешқандай ұсыныс жоқ біздің елде. Сондықтан Армениядан үлерменде боп тастық. Жаркент Арасан санаторийі Алматыдан шығысқа қарай 325 шақырымда орналасқан. Демалушылардың көбісі бұл жерге радон, ваннасы, балшық аппликациясы үшін келеді. Олжас, ыстық табатсың ба? Иә, бетін түсірсе, шып-шып тер шығып жатыр. Балшық туралы бірнеге айтшы бізге? Бұның қасиеті мол. Шипалы балшық Іле өзен алқабынан әкелінеді, дәлірек айтқанда құндыздан. Балшық ағзаны пайдалы микроэлементтермен байытып, буындарды қыздырады. Біз сияқты жасы 25-тен асқан отбасылы шалдарға керек осы ғой. YouTube аналитикасының дерегі бойынша менің 30% көрерменім Шымкенттен. Шырайлы қала тұрғындарына Mobil 1 Center автосервисінде май ауыстыруға кеңес берем. Тораптар мен агрегаттардың сұйықтықтарын, трансмиссия мен қозғалтқыш майын ауыстыру жұмысын профессионалдарға тапсырыңыздар. Мынау Mobil 1 Center-дің Instagram аккаунты, тіркеліңіздер, Олжас Оқастан келдім десеңіздер 15% жеңілдік және кез келген сусын тегін. Бүгінгі шолуда 2 Alphard, алдыңғы жетекті 2005 жылғы және толық жетекті 2003. Екеуде 3 литрлер, 24 клапынды DOHC моторы үлестіргіш біркуімен. 3 литр 100-ге дейін жылдамдықты 10,5 секундта алады, 2.4 литрлі Alphard-тың динамикасы әлдеқайда нашарлау. Трансмиссиясы ICN, яғни гидротрансформаторлы 4 сатылы, бұның 5 сатылы және 6 сатылысы болады. Ресейлік тіркеудегі Alphard ешқандай да трансвестит емес, оригинал 10 рөлді екенін көрдіңіздер. Бұл машинаны айдап жүрген жігіт меншік иесі болып саналмайды. Оның қолында тауар декларациясы мен ресейлік техпаспорт, яғни сенімхат арқылы машинаны басқарып жүр. Қазақстанда ресейлік тіркеудегі машинаны сатып алатын болсаңыздар, өте абай және мұқият болыңыздар. Двойниктен сақтаныңыздар. Бірдей номермен 2 емес 3 машина айдап жүрген азаматтар ұсталып жатыр. Сәлем, дауысы 2000 жыл жазылған жапон қызы. Мінекей, оригинал панель деген осындай болады. Ештеңе салдырылып тұрған жоқ. Трансмиссия селекторы дұрыс орналасқан кезде жүргізушіге бәрі ыңғайлы. Электроника істеп тұр. Мына қараңыздар, мынаны басқан кезде артық терезе де ашылады. Тамаша. Ал мынау транс көлік. Айырмашылығын айта кетейін. Менгерік бағанасы оң жақтан сол жаққа ауыстырылған, панель басқа, кастымдық. Бұның бір кемшілігі жазда мынаның бәрі ойнап кетеді. Ауа температурасы 40 градусқа жеткенде орнынан жылжиды. Есіп тұрсыздар ғой. Бұл көлік зауыттан сол рөлді болып шықпаған соң оның қауіпсіздігіне сену қиын. Операция жасап, рөлін оң жақтан сол жаққа ауыстырған адамның адамгершілігіне ғана үміт артуға болады. Дегенмен жолда аварияға түсіп, рөл бағанасының дұрыс дәнекерленбеуі салдарынан қайтыс болған кісілер туралы естімедім. Бастысы көлікті сатып аларда төменгі қаптамасын бір ашып, көзбен қарап, тексеріп алғаныңыз абзал. I'm at a Disney, Disney. They tricked me, had me wishing on a shooting star. Түс шахтасында 20 минут отырған жөн. Бұл тыныс жолдарын тазалайды, өкпені, бронхит, астма, зоб деген ауруларыңыз болса, соны кетіруге пайдалы. Аңыз бойынша, барлаушы зерттеушілер Жаркент Арасан маңында ураныз деген екен.
Бірақ уран емес, радон тапқан ғой, сөйтіп санаторий ашылды. Телевизор көрмей жүргеніме 10 жылдан асты. Біздің үйде теледидар жоқ, сондықтан балам мультфильмдерді тек қана компьютерден, телефоннан көруге мәжбүр. Қазір рахаттанып отыр, қазақша мультик көріп. Күшті ма мультик көрген? Жаңа альфард Жапония, Таиланд, Индонезия сияқты Азия елдерінде жақсы сатылады. Европаға жақын мемлекеттерден тек қана Ресейде ресми ұсынылған. Бағасы білесіз бе қанша? 5,5 миллион рубль. Теңгеге шаққанда шамамен 36 миллион теңге. Алматыда сирек кездестірем, бірақ бар. 2015 жылы жаңарған альфард 2,5 және 3,5 литрлі бензин моторымен агрегатталған, ал Жапонияда тіпті гибрид нұсқасы да бар. Хасби Рабби Джалла Аллах, Нури Ахмад Салла Аллах, Нур Қалби Я Аллах, Ла Илаха Илля Аллах. Жаркент мешіті өңірдің шырайын ашатын құнды жәдігер. 1895 жылы ұйғыр байы Уәли Юлдашевтың тапсырысымен салынған мешіттің сәулетшісі қытайлық Хон Пике. Шакираның байына дымғатысы жоқ. Ойла қалмаңыздар. Ғимарат композициясы ерекше. Буддизм мен ислам мәдениетін ұштастырған архитектор құрылыс кезінде бірде бір шеге қолданбаған. Мешіт түгелдей ағаштан жасалды. Мұндай стильдердің тоғысуы сауда қатынасынан туындайды. Кезінде ірі көпестер, қазірдің тілімен айтқанда бизнесмендер Жаркент арқылы алыс беріс жүргізген. Әсемдікке жаны құмар Уәли Юлдашев жай емес көркем мешітті армандады. Сібірден ағаш әкелу қиын болғандықтан Хон Пике материал ретінде Тяньшань шыршасын қолданды. Құрылысқа қатысқан мұсылмандар, қазақтар, дүнгендер, ұйғырлар. Ал мынау Жаркент маңындағы әулие ағаш. Үлкен ағаш ауылдық округінде 7 ғасыр өсіп тұрған табиғат қажабын көру үшін туристер шетелден келеді. 7 адамның құшағы әрең жететін қарағаш мәдени мұраға айналды. Қазақ жерінде тылсым құпияға толы жерлер өте көп. Офисте жұмыс істейтін жігіттерге құлақ қағыс. Мынау грыжаға, остеохондроз, артроз деген сияқты ауруларды емдейтін аппарат. Адамның денесі төменгі жақтан, жоғарғы жақтан байланатты. Екіге тартылып, арқасы жазылады. Жаман жегенін айтады деуші еді. Негізі тамақ көрсеткен ұнатпайым, бірақ санаторияда қандай тағамдар берілетіні сіздер үшін қызық болғандықтан айтайын. Мынау кеспесі бар сорпа. Салат, котлет күрішімен, алма берлет, шай. Жалпы 5 рет тамақтандырамыз деп айтады, негізінен 4 рет қо. 5-іншісі айран кешкі 9-да. Қалай саған, тамақ ұнап отыр ма? Тамақ жақсы енді, жүрге болады, аш қалмайсыздар. Порциялар ше? Порциялары өте көп, өте үлкен порция. Мысалы маған мен көп бәрін жамаймын. О, мәз. Жылап отырып те отыру, қарсандыр, қуаныштан. Территориясы кәдімгідей үлкен екен, 2,5 мың шаршы метр. Күшті? Жиі демалып тұру керек негізі. Шынымен. Ар демалыс күнде командировкада жүресің. Тараз ба, Шымкент ба, Қапчағай ма, мүлдем демалмайсың. Енді еңбек қор ғой сен, байың. Сендер демалсын деп, мен жұмыс істеп жүрмін. Достар, ем түрлерінің барлығын көрсете алмадым. Өзіме қажет болғанын, қызық көргенімді ғана көрсеттім. Бұл жерде шарко душы деген бар, физио, массаж, тағандай. Циркуляционный массаж бар. Циркуляциямен байланысты бірденке бар. Жалпы көп нәрсе тегін, біраз нәрсе ақылы, бірақ қымбат емес. Мәселен, массаж 2,000 мың теңге, иә? 2,000 мың бүкіл денеңізді істеп береді. Жылағаның көл болып толды ма? Салон комфортты, әсіресе алыс жолға ыңғайлы. Бұның орындығында жайғассаң, бел арқа ауырмайды. Қозғалтқышы тамаша. 1MZFE қарқынды, сенімді, үнемді. Аспасы барлық камеретік сияқты жұмсақ. Пеші мен кондиционеріне әңгіме жоқ. Кемшіліктер жайында.
Меніңше клиренсі аздау. 160 мм деген Жапонияда, Европа елдерінде норм шығар, Қазақстанда емес. Байқайсыздар ма, альфарттардың көбісінде алдыңғы артқы бамперлері сырылған, бүлінген. Көлік пен жол арасындағы саңылау кішкентай болса, солай болады. Суппорттарын жиі тексеріп тұрыңыздар. Тежеуші қызғанда майлаушы кеуіп кетеді. Альфарттың салмағы 2 тонна ба. Сондықтан 2-де 4 литрлі мотор, бұған аз деп есептеймін. Менің таңдауым 3 литрге түсуші еді, альфард алатын болса. Ақыры трансгендер көлік туралы түсіріп жатқан соң кемшіліктерін соңына дейін айтайын. Қараңыздар, мынау терезе батырмасы, я? Басып қалған кезде мына терезе түсет деп ойлайсыз ба? Жоқ, оң жақтыкі. Мынау сол жақтыкі. Тағы бір минусы, климат бақылау батырмалары мен трансмиссия селекторы кер жағынан тұр. Алайда арзан бағалы отбасылық минивэн керек болса, тез үйренесің бұның бәріне. Ары қарай кеттік. Ұсақ түйек заттар бөлімшесі қалай болса солай жасалған, сондықтан екі жақты скотчқа оны жапсырып қойыпты. Ортаңғы консольдің төменгі қаптауы неке жолынайын деп тұр. Артқы есіктері екі жағынан да автоматты түрде ашылады. Қараңыздар, қанша орын бар. Қазақи чехол. Не өшіркен, ақ шаптырым жер бар ғой мына жерде. Үшінші қатарда балалар ыңғайлы жайғасады. Бүкіл отбасыңызды салып алдыңыз да Атырауға, Ақтауға, Өскеменге, Көкшетауға қыдыруға кеттіңіз. Кайф. 2000-3000 шақырымды мынау мен еңсеру деген түкке де тұрмайды. Достар, пікір жазыңыздар. Авто жексенбі деген айдар қалай сіздерге ұнап жатыр ма? Авто блогингті туризм мен саяхатпен араластырып, ұштастырып жатырмын, сіздерге бір қызық дүние болсын деп. Тек қана машина жайында мәлімет бермей, өңірлердегі жағдай туралы қызықты дүниелер жайында айтқым келеді. Сондықтан комментарий күтем. Келістік пе? Енді бәрібір Алматының бағаларымен салыстырғанда кәдімгідей арзан, иә? Сен қай жерде болдың бұған дейін? Манкенте болдым. Аха. Не бар ол жерде? Сондай ұқсас процедуралар жасайды, бірақ радоновый ванналар жоқ. Басты қасиеті бұл жердің радон болып тұр ғой, қасиетті суы, газдалған. Иә. Мысалы, менде аллергия бар, сосын атопический дерматит деп аталады, ауру бар менде. Соған радоновый сулары, тұзды шахталары маған өте пайдалы. Содан кейін маған өте ұнады мына жақта. Рекомендейміз бе халыққа? Рекомендейміз. Келіңіздер, демалыңыздар. Алғашқы қар түні менен жаңа.